Хей, мұнда тек сен және мен, басқа ешкім жоқ. Уайымдама, сенің құпияларың арамызда қалады. Маған шынайы жауап берші. Сен шынымен сенесің бе, сенің армандарыңның осындай ақымақ әдеттерден кейін орындалатынына? Шынымен ба, сенесің бе? Күнделікті 30 сағатыңды видео ойындарға құртып, кешкі уақытыңды әлеуметтік желілерде өткізіп, уақытыңды фильм көруге құртып, күн бойы футбол көріп, күш жұмсамай төсекте жатып, барлық армандарыңның орындалатынына әлі үміттенесің бе? Бірақ есіңде болсын: сен армандарыңды орындайсың және ақымақ әдеттерден айырыласың немесе өмір бойы әдеттің құлы болып, кейін өкінетін.